Бисмилла вассаляту вассаляму аля расулилла. Құрметті бауырлар, бүгінгі уағызымыздың тақырыбы пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассаламның екі немересі Хасан Хусейн жайында болмақ. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассаламның ақылағы, білесіздер, көркем мінезділігі жайында Аллах тағала пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассаламның ақылағы жайында Құран кәрімде иннака ляля хулуқин азим. Расында сен көркем мінезге, ұлы мінезге иесің деді. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадис шарифтерінде айтады. Иннама буайсту ли утаммима макаримил ахлақ. Расында мен көркем мінездерді толықтыру үшін жіберілдім деді. Енді осы жаратылыстың ардақтысы болған көркем мінездің ең биік шыңы болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан тараған немересі Хасан Хусейн. Осы екеуінің мінезі қандай болды? Әлбетте олардың мінезі пайғамбардың мінезі секілді болды. Бірде Фатима анамыз өзінің осы екі баласы Хасан Хусейн өзімен бірге тамақ ішпейтін болады. Содан Фатима анамыз: "Ей Хасан, ей Хусейн, келіңдер" деп шақырып алады. Асты әзірлеп ортаға қояды. "Екеуің не үшін менен шеттеніп жүрсіңдер? Не үшін менімен бірге ас ішпейсіңдер?" дейді. Сол кезде Хасан Хусейн тұрып аз ғана бөгеліп не дейді: "Ей анашым" дейді. "Біздің атамыз пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам айтып кетпеді емес па? Жәннат ата-ананың аяғының астында, ата-ананың разылығын алыңдар" деді. Құран-ы Кәрімде Аллах тағалада ата-ананы разы қылыңдар деді. Ата-ананың разылығы Алланың разылығы. Сізбенен біз бір табақта асты ішетұғын болатын болсақ, бала-шағам ішсін деп сіз тосылып өзіңіздің үлесіңізді жемей қоясыз деп біз ойландық дейді. Содан біз шеттеніп жейтін болдық дейді. Сол кезде көзіне жас алып тұрып Фатима анамыз не дейді: "Ей балапандарым, сендер менімен бірге отырып ас ішсеңдер де, мен ішпесемдер де сендерді көріп тоқ боламын емес пе" деді. Міне осы Хасан Хусейн бірде бір шал кісінің, қарт кісінің дәрет алып отқанын көреді. Содан дәрет алып отқан қарт кісі дәретті қате алады. Ал енді осы екеуі қарт кісінің бетіне барып айтпастан, "Ата, сіз қате алдыңыз" десе, үлкен кісінің ашуланып кететіндігін білді. Сөйтіп жаңағы қарт кісінің алдына жүгіріп келеді. "Атажан" дейді. "Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сізге Алланың сәлемі мен берекеті болсын. Біздің атамыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам Алланың елшісі емес пе?" "Иә, Алланың елшісі." "Сол кісі бізге дәретті қалай алуды үйретіп еді? Біз сол дәретті сізге алып көрсетеміз қазір. Сол дәретті біздер дұрыс аламыз ба, дұрыс алмаймыз ба, бізге айтып беріңізші" деді. Содан қарт кісі: "Иә, жарайды, балапандарым, ала қойыңдар" дейді. Содан Хасан Хусейн дәл пайғамбар қалай дәрет алды, дәл солай қылып дәрет алып көрсетеді. Сол кезде қарт кісі өзінің қатесін түсінеді. Сөйтеді де екеуіне айтады: "Иә, дәреттерің кәміл толық болды, бара беріңдер" дейді де өзі дәретін толықтырып дұрыстап алады. Міне қараңыз, дін хикметпенен, даналықпенен дінді қалай жеткізгендігі. Баршамызға Аллах тағала хикметті, даналықты нәсіп етсін. Сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ахлағыменен безенуімізді нәсіп етсін. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббиль аламин.